14 жасқа дейінгі балаларға ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Бағдарламамыздың бүгінгі санында көретіндеріңіз. Жаңа есімдер тізбегі. Анемияға қатысты кеңестер айтамыз. Шашқа арналған әшекей жасаймыз. Күнделікті өмірімізді жеңілдетуге арналған лайфхактар топтамасы. Әуез нұр. Арабтың аваз, әдемі үн, дыбыс деген сөзінен, және қазақтың нұр деген сөзінен, яғни сәуле, шуақ сөздерінің бірігуінен құралған есім. Ел ішінде өте сирек кездеседі. Жаңа туған сәбиге арынды ақын, таңдайы тақылдаған әнші болсын деген тілекпен беріледі. Батырхан – қазақтың батыр және хан сөздерінің бірігуінен құралған есім. Жалпы, мұсылман жұртшылығында тек қазақ халқына ғана тән ат. Қазақта хан да батыр да қастерлі ұғым, қасиетті атақ. Сондықтан да жақсы ниетпен сәбиге осындай есім қояды. Батырхан сирек кездесетін есімдердің бірі. Бекболат – қазақтың төл есімі. Бек – ел билеуші және Болат – ауыспалы мағынада берік, мықты, төзімді сөздерінің бірігуінен құралған есім. Дүние есігін шыр етіп ашқан нәрестеге ел билеген мықты азамат болсын, көш бастаған серке болсын деген ниетпен қойылатын есім. Бұл есім ел ішінде көбіне Болатбек деп те қойылып жатады. Әдетте көпшілігіміз көктем жақындағанда көңіл күйіміздің нашарлығын сезінеміз. Жұмысқа деген қабілетіміз төмендеп, әлсіздік пайда болады. Осы ретте әлсіздіктің алдын алу жолдарын білу үшін маман кеңесіне құлақ түрейік. Көктем кезіндегі әлсіздіктен қандай аурулар пайда болады? Көктем мезгілі тымдыршылық басталып, барлық жәндіктер мен өсімдіктердің қайта тіріліп жанданатын кездер. Адамдарда көктем кездегі қыстың суығынан денедегі күш-қуат энергияларын сыртқа сарп етіп, әлсіретін кездер. Өткені біз қыс мезгілінде күннің көзін көп көре бермейміз, көп табиғатқа серуендеп шыға бермейміз. Одан кейін біздің азықтанатын жейтін тамақтарымыздың өзі ет өнімдерімен қуырылған тамақтар. Ал қуырылған тамақтарды көбірек қолдану біздің ішкі ағзаларымыздағы бауыр қызметіміздің май басуы, қан айналысының нашарлауына байланысты көп адамдардың ауруға қарсы қуат иммунитеттері азая бастайды. Және де күннен энергия, кальций құрамы ала алмағандықтан көктемде қол аяқтың сырқырап ауруы, өздерін әлсіз сезінуі, отырып тұрғанда бас айлануы көбірек басым болады. Ал ер адамдардан қарағанда әйел адамдардың әлсіздігі біршама көбірек, өткен әйел адамдар ер адамнан қарағанда өте әлсіз, нәзік жанды келеді. Өткен әйел адамдардың ұрпақ дүниеге әкелуі, отбасы тіршілік және де бала қарау, жұмысты қатар алып жүру, азықтану дұрыс болмау, тамақ ішетін уақыттарына көбірек көңіл бөлмеуі, дұрыс ұйықтамауына да байланысты олардың дене қуаты біршама әлсіз болады. Анемияның белгілері қандай? Әр адамдардың дәрумендерінің жетіспестігі әрқалай белгі беретін себептері әр адамдардың тамақтануыменен ұйықтаулары, өздеріне демалысына көңіл бөлуі әрқалай болады. Сол себепті де әр адамдарға әрқалай белгі береді. Мәселен, кейбір адамдарымыздың жұмыстың қарбаластығына байланысты тамақтануы уақытымен болмайды. Дұрыс тамақтанбағаннан кейін адамдардың ас қорыту жүйесінің нашарлап, өзін әлсіз сезінуі, отырып тұрғанда бас айлануы, шаршап тұруы, ұйқысының қанбауы келіп шығады. Сол үшін де адамдардың ішкі организмдерінің қызметі нашарлауына байланысты шаш түсу, отыр тұрса бас айлануы, қанның бас бөлігіне жүрекке дұрыс бармағанына, жетіспестігіне байланысты жиі талып қалуы көбірек кездеседі. Анемияның алдын алу үшін не істеу керек? Біз енді бұл әлсіздіктің алдын алу үшін көктем мезгілі, жаз мезгілі, күз мезгілінде көбірек витаминдерді қолданып беру керек біз. Негізгі әр мезгілдің өзіне тұшылық ерекшеліктері бар. Мәселен, көктем мезгілінде көп сүт өнімдері молырақ болады. Сиырлар, малдардың төлдейтін кезі және де жаз мезгілі
жемшіктердің, көкөністердің көбірек молырақ болатын кез. Күз мезгілінде біз қысқа дайындық кальций құрамын көбірек толықтаймыз. Табиғи түрде сүйек сорпаларын көбірек ішу керек біз. Әлсіздікті жеңу үшін қандай тағамдарды тұтынған жөн? Әдетте біз ешбір химия дәрісіз әлсіздігімізге біздің өзіміздің қарапайым сүйек сорпаларымыз. Мәселен, ет сорпа, жілік сорпасы, жас малдың, балық сорпасы, тауықтың сорпасы және де жеміс-жидектер көбірек тұтынғанымыз. Ол адамдардың ешбір химияның дәрі-дәрмексіз, дәрумендерсіз денеге витамин ауруға қарсы қуаттарымызды көтеруіне көмек жақсы дейді. Қан аздықтың келіп шығуы біздің дұрыс тамақтанбауымызға байланысты, және де буындарымыздан суық өтуге байланысты сүйек кеміктерінің қан жасау, мәселен, темір құрамдарының төмендеуіне байланысты қан азы келіп шығады. Біздің ең бастысы мән беретініміз дұрыс тамақтану, витамин болатын тағамдарды көбірек жеп беруіміз. Мәселен, бізде сүт өнімдері, әдетте айран ішу, сүт ішу, шүбәт, саумал, құрт жеп тұру, оның бәрінде кальций, барлық витаминдердің бәрі бар. Шаштың ұзын қысқалығына қарамастан, шаш үлгілерін шаш қыстырғыштың көмегімен сәндеуге болады. Бірақ шаш қыстырғыштар көбіне қарапайым, еш әшекейсіз болғандықтан шаш қатыратын лакты пайдаланып жатамыз. Шаш қыстырғыштарды моншақтармен, тастармен безендіріп қолданғыңыз келе ме? Ендеше, сәнді шаш қыстырғыштарды қалай жасау керектігін бізбен бірге үйреніңіздер. Сәлеметтер мен құрметті көрермендер, бүгін біз сіздерге қарапайым шаш қыстырғышын әсем әрлеуді үйретеміз. Көріп тұрғанымыздай біздің үстелімізде сан түрлі шаш қыстырғышы шпилька, яғни тұр. Сіздің талғамыңыз бойынша оны әсемдеуіңізге болады. Қазір біз сізге ең қарапайым тәсілін мынау секілдісін жасап үйретеміз. Ол үшін бізге керек нәрселер. Ең алдымен қысқышымыз керек, сымымыз керек, қыстырғышымыз негізі, қайшымыз, тамшы тәріздес моншақтарымыз және де өз қалауларымыз бойынша әртүрлі фурнитура таңдап алсаңыздар болады. Мен таңдағаным жапырақ түріндегі алтын жапырақшалар. Ал бастаймыз. Ең алдымен сымнан керек мөлшерде қиып аламыз. Моншағымызды өткіземіз. Мен сізге ең қарапайым тәсілін көрсеткендіктен аз моншақ алып жатырмын. Екеу. Жапырақ тәріздес фурнитурамызды өткізген кезде оны қабаттап тағы да бір ораймыз. Содан соң барып оны екі сымды қосып ораймыз. Ораған кезде де екінші қолымызбен ұстап тұрамыз. Бір келкі оралуы керек. Келесі моншағымызды алып, жалғастырып ораймыз. Енді бәрін біріктіріп ораймыз. Бұл жерде бізде алдыңғы беті деген және артқы беті болады. Артқы бетінде сымның оралған қапталған жақтары тұруы қажет. Енді біз осы сымымызды екі жағынан шпилькамызға қыстырамыз, ораймыз. Біреуін бір жағынан, екіншісін екінші жағынан орнаймыз. Қалып
артык сындарын алып тастаймыз. Алынган жеріндегі сындарды біз қысқышпен шпилькамызға ораймыз. Бітейміз. Ол біздің шашымызға жабыспас үшін. Құрметті көрермендер, бүгінге осы, сіздерге аз да болса пайдалы кеңестер бере алдық деген ойдамыз. Келесі бағдарламада жүздескенше.